Ұлытаулықтар дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жүлдегерлеріне құрмет көрсетті. Астанадағы дүбірлі жарысқа өңірден 4 спортшы қатысып, екеуі жеңіс тұғырына көтерілді. Жерлестері ұлттық құрама сапындағы Айдос Ғалымов пен Асылмұрат Бірімжановты сән салтанатпен қарсы алды. Алатау жеке облыс болғалы бірнеше спорт федерациялары құрылды. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қос жүлде соның жемісі. Айдос Ғалымов түріктің ашыртмалы аба күресінен күміс, ал Асылмұрат Бірімжанов таяқ тартудан қола медаль еншіледі. Көшпенділер ойыны өзі ұлттық спорт түрінің олимпиадасы деп атыр ғой, өте жоғары деңгейде өтті. Сол жоғары деңгейден түспей осы халқымыз, өзіміздің жеріміз, ұлтауымыз күтіп алып жатқаны өте қуаныштымын. Бұл жеңісімді енді сезініп жатырмын. Себебі бұндай атмосфера бұндай болған жоқ. Осыған дейін мына күтіп алған басшыларға және қолдаушыларға көп-көп алғысымды білдіремін. Жеңіс дегендерге жолыққанша деймін. Спортшылар мен бапкерлердің жетістігін облыс әкімі де ерекше атап өтті. Оларға ұлттық спорттың дамуына қосқан үлесі үшін құрмет грамотасын табыстап, ақшалай сыйақымен марапаттады. Алғашқы үштік өтуі осы ұлттық спортты ары қарай насихаттайды. Өңірлерді арттырып, мына келе жатқан балалар, жасөспірімдер, інілер, қарындастарыңыз ертең осы спортпен тағы да қызығушылығын туғызып, секцияларға қатысып, болашақта осындай басқа да үлкен жеңістер болады деп есептейміз. Өңірде спорттың кез келген түрімен айналысуға бар жағдай жасалған, әсіресе олимпиадалық және ұлттық спортқа басымдық берілген. Таяуда Жаңарқада 3000-ға жуық спортшыға арналған ұлттық спорт мектебі құрылды. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, 24 KZ, Ұлытау облысы.